Енді міндет әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына тіркелмегендер көлік жүргізу құқығынан айырылады. Бүгін мәжіліс қабырғасында денсаулық сақтау министрі осындай ұсыныс айтты. Ажар ғиният қорға ақша төлемей жүрген 3 миллион 300 мың адамға бұдан да басқа шектеулер қойды сұрады. Шетелдік тәжірибеге сүйеніп отырған министрдің бұл ұсынысы қаншалықты заңды? Тілшіміз тарқатсын. Денсаулық сақтау министрі депутаттарды осылай тізіп қойып, әуелі қазақстандық медицинадағы соңғы жаңалықтармен бөлісті. Үкімет сағаты басталмай тұрып, мәжілістің дәлізінде медициналық аппараттар мен дәрі-дәрмектің түр-түрін жайып тастады. Ал депутаттардың ішіндегі ширақтары тіпті мұны пайдаланып, сырттағы дәріханада бағасы удай препараттарды арзанға сатып алып үлгеріпті. Терафлюдің бағасы маған 230 теңгеге шықты. Ал қарап отырмын, нарықтағы бағасы бұл 500 теңгеге дейін барады. Өсім 150-140%-ға дейін. Тура сол сияқты стрепсилстың бағасы 1200-ге алды, 1700-ге дейін барады. Өсім 40%. Осылайша депутаттар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы есеп беруге келген Ажар ғиниятты 3 сағат бойы сұрақтың астына алды. Әуелі елде қорға ақша аудармаған үшін қара тізімге еніп отырғандар мәселесі сөз болды. Мәмс жүйесінде тіркелмеген бүгін 3 миллионнан астам азаматтар бар. Бұл азаматтар медициналық көмекті тек сырқаты қатты асқынып кеткенде шұғыл медициналық көмекке жүгіне қалады. Олармен кім жұмыс істейді және олар қалай медициналық қызмет алады деген сұрақтарға жауап жоқ. Осы проблеманы шешу бойынша денсаулық сақтау министрлігі осы санаттағы азаматтар үшін жарналарды жергілікті әкімдіктер есебінен төлеу туралы қазір ұсыныс айтып отыр. Бірақ біздің ойымызша бұл мәселені қарау керек, өйткені әкімдіктерде бұл қаражат бар ма, жоқ па, бұл тағы да екіталай. Ал министрлік мәмске ақша төлемей жүргендерді міндеттеп кіргізбек екен, ол үшін көлік жүргізу, қару-жарақ сақтау және тағы басқа да шектеулер қоймақ. Мұны министр айтты, шетелдік тәжірибеге сүйеніпті, бірақ нақты қай ел екенін ұмытқан сияқты. В каких странах такие ограничения действуют? Можете уточнить? Это развивающие страны, мы специалисты стоят, расскажут. Алайда министрлік мұндай жаңашылдықты енгізе алмайтын сияқты, өйткені бұл талап ең әуелі ата заңға қайшы екен. Заңгерлер осылай дейді. Халықпен санасып отқан жоқ. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды 2020 жылы іске асқанмен қазір бір жақсарып кеткен ештеңесі жоқ. Дамып тұрған жоқ қой, бір халық дамып тұрса айту керек, емдеп жатырмыз, бәрі көңілінен шығып жатыр, төле деп сол кезде міндеттеп бір айтса болады. Бұл төлейтін налогтар көбейіп кетті халықтың. Шынын айтқанда адамдардың конституциялық құқығын шектейді ол. Себебі ол қылмыс жасап отқан жоқ. Мәмс жүйесінің тиімсіз жұмысын әбден сынаған депутаттар ол қорға толықтай аудит жүргізуді талап етті. Мұндағы себеп қара халықтың қалтасынан жиналған триллиондардың әр тиынының қайда кеткенін білу. Миллиондап таратылған сыйақылардың да сомасы ашылып қалар деген үміт жоқ емес. Бірақ екі апта бұрын тағайындалған жаңа басшы Әбілхайыр Ысқақов мұны құптамайтын сияқты. Айтуынша ынталандыруды алып тастау қордың жалпы тиімділігіне әсер етуі мүмкін. Гүлнәс Сайлауқызы, Виктор Джигерес, Атамекен Бизнес.